Менің арнауым ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев пенен бас прокурор Берік Асыловқа арналады. Қазақ аналары ұйқыдан қалдық. Оған себеп Қазақстанда болып жатқан саяси қуғын. Сол саяси қуғынның құрбаны болып бүгінгі таңда елім, жерім, қазағым деген ұлтжанды көз ашық, көкірегі ояу саяси сауатты жастардың кінәсіз, жазықсыз түрмеге қамалып, соттап жатуында. Сол сотты қудалауды тоқтатуды қазақ аналары атынан талап етемін. Елін, жерін қорғаған ұлдарымыз бен қыздарымызды түрмеге қамап, аналардың көз жасын көлетуді тоқтатыңдар. Талап етемін. Неге сендер елді, жерді сатып, халықтың айлығын ұрлап, миллиардтаған қаржыларды шетел асырып, қазақ деген ұлы халықтың жер асты, үсті байлығын тонап, халықты қайыршы күйге душар етіп кеткен Назарбаевтың әулетін қамамайсыңдар, а? Мұнан асқан қылмыс бар ма? Қала берсе, бір ауыз қазақша білмейтін түрі қазақ, тілі орыс, ақ үйде отырған елдің еңсесін езіп, халықтың ақшасына, қарындарына май жинап алған ұрлықшы, өтірікші, арамтамақ масылдарды неге түрмеге қамамайсыңдар? Олардан қазақ қандай пайда көріп отыр? Неге конституцияның заңын халықты қорғауға емес, өздеріңді қорғауға бұрмалайсыңдар? Сол бұрмалаудың арқасында бұрмалаған заңменен жердің асты-үсті байлығын жеке бастың мүддесіне пайдаланатын олигархтарды қорғап, халықтың құқығын таптауды тоқтатуларыңды талап етеміз. Тәуелсіз журналист Дума Мұхаммед Кәрім, сонымен бірге бірнеше дүркін Гиннестер рекордының иегері, қазақты әлемге танытқан желаяқ спортшы Марат Жыланбаевты, Айгерім Тілеужанды, қаласты, тағы да басқа жазықсыз, кінәсіз қамауда түрмеде жатқан жүздеген белсенді жастарды босатуды талап етеміз. Думаның сотының ашық түрде өтуіне, басына бостандық беруін талап етеміз. Қазақ аналары атынан талап етемін.